Венесуэла билігі тарихтағы экономикалық тоқыраумен адамзаттың жағдайының нашарлағанына жауапты. Мұндай тұжырымды халықаралық Amnesty International шығарып отыр. Олар өз есептерін Буэнос-Айресте таныстырған еді. Елдің министрлігі келтірген дерекке сенсек, 2005-2017 жылдың аралығында соттың үкімінсіз 8300 адам өлім жазасына кесілген. Бұл сұмдық цифра. Яғни адам өлтірудің 22%-ын мемлекет жасап отырған. Amnesty International венесуэлық азаматтардың түсірген бейне жазбасын ұсынды. Онда азаматтар туғандарын, биліктің қалай өлтіргендігін баяндапты. Құқық қорғаушылар мұндай шараларды сотқа дейінгі өлім жазасы деп атау керек дейді. Адам өлімі барысында адамдар қаруланбаған, олар қоғамға ешқандай қауіп төндірмеген, азаматтарды кеудесіне, мойнына немесе басынан атқан. Олар сол кезде қорғансыз болған, яғни басқаша айтқанда адамдар ол кезде полиция қызметкерлерінің алдында серлеп отырыпты. Венесуэлық билік Amnesty International-дың келтірген баяндамасына жауап бермеді. Венесуэлықтар экономикалық тоқырауды бастан кешіп жатыр. Жағдай 2014 жылы нашарлап кеткен еді. Еврокеңес лидерлері Зальцбургте бейресми кездесуде Ұлыбританияның үкімет басшысының Брекситке байланысты жоспарларын талқылады. Алайда оларды әлі күнге дейін Ирландия мен Солтүстік Ирландияның шекара мен экономикалық бірге жұмыстануына байланысты айтылған ұсыныстарына келісім бермей отыр. Қазіргідей бағдарламалар тиімсіз, әсіресе экономикалық сауалға қатысты. Біздер бірегей сауда нарығын қорғауымыз керек. Біздер бұл сауалда кейінге шегермейтініміз анық. Келіссөздер екі жұма бұрын жағдайға қарағанда жақсарып қалды. Алайда ирландық мәселе шешілмей келеді. Бізге нақты кепілдіктер керек. Тереза Мэй Еврокеңес пен Ұлыбритания үшін ортақ сауда тәртіп орнату керек дейді. Оның ойынша бұл ирландық сауалды шеше алатын көрінеді. Біріккен Корольдік пен референдумның нәтижесінде бізге қарымта бағдарлама келіп түскен жоқ. Еврокеңес Ұлыбританиямен Брексит мәселесі бойынша қараша айында келісімге келгісі келеді. Егер қос тарап басты сауалдарға келісе алмаса, Еврокеңестің өкілі Дональд Туск Еврокеңестің кезектен тыс саммитін өткізуі керек. Ол қарашаның бел ортасында ұйымдастырылуы да мүмкін. Канадтық парламент бірауыздан Мьянмадағы мұсылман рахинжоқтарды өлтіру геноцид деп мойындады. Барша партия өкілдері Біріккен ұлттар ұйымының жүргізген зерттеудің нәтижесін қолдап бекітті. Өткен айда келтірген дерекке сүйенсек, Мьянмадағы Ракхайн штатында жаппай адам өлтіріліп, зорлық-зомбылық жасалған. Біріккен ұлттар ұйымының баяндамасында барлық қылмыстар геноцид үшін жасалыпты. Сол үшін Мьянмадағы әскердің қолбасшысы мен бас генералды жауапқа тарту керек деп есептейді. Палада бекітілген шешім ең маңызды қадам болып табылады. Мен парламентарияларға алғыс айтқым келеді. Сондай-ақ мұндай парламентарияларды сайлаған канадтықтарға да алғыс айтамын. Ең маңызды Канада рахинжоқтарға жасаған геноцидті растап отыр. Ракхайн штатында өткен жылдың тамызында жағдай қиындай түсті. Сол кезде үкіметтің әскерилері арнайы операцияны қолға алған болатын. Басты себеп рахинжалықтардың әскерилерге шабуылы болғанды. Операция басталған тұста азаматтар Бангладешке қоныс аудара бастады. Ол жан бойынша олардың саны 300 мыңға жеткен. Канада парламенті дауыс берген тұста Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Миньян билігінен тұтқында отырған екі тілшіні босатуды талап еткен еді. Жақында оларды құпия материалдарды жариялағандары үшін айыпты деп танып сотта болатын. Қос тілшіде Ракхайн штатындағы адам өлтіру дерегін зерттеген. Ертеректе прокурор халықаралық қылмыстық сот алдын ала Мьянмадықтардың Бангладештен депортациялануын зерттеп жатырғандығын жеткізді. Бұл жұмыстардың баршасы әскери қылмыс пен адамзатқа қылмыс деп отыр. Бұл жұмыстардың баршасы әскери қылмыс пен адамзатқа қарсы қылмыс деп айтылуда. Әлеуметтік желі Facebook пен Twitter санкцияға алынуы мүмкін. Олар осы жылдың соңына дейін қолданушылардың жеке дерегін қолдануын доғарулары керек.
Not many people have clarity. Кейбір азаматтар Фейсбуктың бүгде адамдарға ақпаратты таратып жатқандықтарын білмейді. Немесе олар авторлық құқық пен фотосурет, өзге де контент тұтынушылардың дерегі туралы құқықтарын білмей жатады. Олар тіпті қолдануды кетір тастаса да материалдар сақтала береді. Еврокомиссардың сөзінше бұл тұтынушылардың құқығын бұзып отырады. Ол Еврокеңестің жекедара ақпаратын қорғау керек деген пікірде. Осы уақытта Airbnb қысқа уақытта пәтер жалдауға арналған онлайн платформа тиісті өзгертулерді енгізіпті. Бұны Еврокеңес бірнеше ай бұрын талап еткен еді. Ертеректе бұл бағдарлама арқылы пәтердің қанша тұратындығы мен пәтердің кімге тиесілі екендігі белгісіз еді. Сондай ақ тұтынушылардың құқығы да түсіндіріле бастапты. For instance, it will be. Енді тұтынушылар олардың құқықтары қорғалатындықтарын біледі. Мәселен, үйдің иесі оның мүлкінен зиян келтірілсе, ол сотқа бере алатын мүмкіндікке ие болып отыр. Осы уақытта Facebook-тың ресми өкілдерінің сөзінше олар бірнеше рет өзгерту енгізгендіктерін және олар Еврокеңес билігімен бірге жұмыстан бақшы екендіктерін де жеткізді. Парис Али Йеменнің Махат ауылында өмір сүреді. 200 ауыл тұрғындарының 70-і зағип немесе көздерін ашар көреді. Ол да зағип, бірақ ол өз өмірін өзгерткісі келіп жатыр. Парис Лахенджа университетінде әдебиетті оқуда. Ол өзі қалаға қатынай алмайды. Сол себепті автокөлік немесе мотоциклді жалдайды. Менде үнемі көлікпен мәселе туында отырады. Кейде мен автокөлікті жалдау үшін 2000 риал, ал мотоциклді жалдау үшін 1000 риал төлеймін. Солай күнде университетке барамын. Жергілікті фермерлер Фаристың ақша табу үшін оны жалдайды. Алайда қаражат бәрібір жетіспейді. Мұндай мәселемен көптеген ер адамдар мен әйел адамдар бетпе-бет кездесіп жүр. Олардың жұмысы жоқ, ауыл шаруашылығымен айналысуға денсаулықтары қол байлап тұр. Салықтың алты бірдей көзі көрмейтін інілері мен әпкелері. Менің қасымда ағам отыр. Ол ештеңені көрмейді. Ол науқас әрі әлсіз. Оған қарау керек. Дәрігерлер азаматтардың жаппай зағип болуын генетикалық аурумен байланыстырып отыр. Себебі бұл ауылда аралас неке көп тіркелген. Емендік ауылдарда ағайынды ағалық қарындастар жиі үйленіп жатады. Бұл дәстүр ғасырлар бойы жалғасып келе жатыр. Алғашында сәбилердің көздері көреді, алайда араға бірнеше ай өткеннен соң көптеген бүлдіршіндердің көздері нашарлай бастайды. Көп жағдайда азаматтар зағип болады, кейде көру қабілеті сақталады. Ондай жағдайларға ешкім көмектесе алмайды. Сала мамандары ауыл тұрғындарына аралас некенің зиянын түсіндіріп жатыр. Алайда елдің аумағында 3 жылдан бері азаматтық соғыс жүруде. Мұндай жағдайда түсіндіру жұмыстарын жүргізу қиынға соғатыны бесенеден белгілі. Австралия әлемдегі ең құрғақ континент болып табылады. Бұл жерде Африкаға қарағанда жылына 5 есе жауын аз түседі. Жергілікті фермерлер құрғақшылықтың салдарынан өнім ала алмай қаламыз ба деп қауіптеніп отыр. Жаңбыр аз жауып жатыр, барлығы құрғауда. Енді Виктория штатының фермерлерінде қалалық билікпен келісілген арнайы жоспар бар. Жердің астында орналасқан тұрба бар. Егер адамдар бұл туралы білетін болса, онда қуанып қалатындығы сөзсіз. Құбырларды тарту қымбат жоба болмақ. Бізге таза техникалық су беріледі. Өзеннің суын емес, ол инвестицияға стимул болмақ. Метео бақылау саласының келтірген дерегі бойынша биылғы жаз ең ыстық болыпты. Мұндай құбырларды Сидней мен Квинсленд штаттарында орнату көзделіп отыр. Бұл бразилиялық арулар Рио-де-Жанейроға беліміз деп білген. Олардың шаштарына жаңа сусабынды тексеріп көрмек. Шаштарының бір жағы өте жұмсақ, бір жағы адамға көнбейді. Бразилия әлемдегі шаштың сүйгіс түрі бар бірден бір ел болып табылады. Бразилиялық арулар үшін шаш күтімі күнделікті өмірде басты мәселеге айналған. Бразилиялықтар шаш күтімі бойынша көп нәрсені біледі. Олар өте талапшыл тұтынушылардың бірі. Сала мамандары үнемі шаш күтімі бойынша жаңа формулаларды ойлап табуда. Олар саудаға түспестен бұрын оны жіті бақылайды. Мәселен, жаңа сусабын шаштарды қаншалықты қуаттандырады.
Бізде шашты біраз сынаймыз. Егер тексеріс барысында тиісті эффект болмаса, сусабынды қайта өңдеуге жібереді. Кейде бұл процесс бірнеше айға созылып жатады. Біздер ерікті азаматшалардың шаштары арқылы өнімді көбірек біле аламыз. Бразилияда мұндай бірнеше зертхана бар. Себебі бұл елде косметикалық тауарға деген сұраныс басым. Сарапшылардың айтуынша, биылғы жылы аталмыш сұраныс 9%-ға артқан көрінеді. Футбол дауы бие көкшемен. Нигерияның Лагос қаласында бірінші рет африкандық бол фристайлы бойынша чемпионат болып өтті. Бұл шараға 20 елдің спортшылары өнерлерін ортаға салып, жеңімпаз болу үшін біраз тер төкті. Шараның индастырушылары болса, мұндай жарыстар жастар үшін пайдалы дегенді айтады. Олар өнерлерін шыңдап, келешекте жақсы табыс табылатын мүмкіндікке ие болып отыр. Біздер таланты жастардың жақсы өмір сүру үшін барлық жағдайды жасап жатырмыз. Сол себепті біздер балаларға көмектескіміз келеді. Шараның жеңімпазы Кот Ивуарлық азамат Абдул Хайдар Коун болды. Сыйлыққа ол автокөлік 3000 ақш долларымен Ұлыбританияға барып, Премьер Лига ойындарына қатыса алатын мүмкіндікті де ұтып алды. Футбол фристайлы спорттың жаңа түрі болып табылады. Ол 2000 жылдардан бастап дами бастаған. Грузияда Қара теңіздің бойында тереңдікте орналасқан Анакле портының құрылысы жүріп жатыр. Бұл елдің аумағында ең маңызды инфраструктура болып табылады. Халықаралық порт Европа мен Азияны қысқа маршрутпен байланыстырмақ. Сондай ақ порт арқылы үлкен көлемдегі кемелерде қатынай алатын мүмкіндікке ие болады. Бұл ең маңызды жоба болып табылады. Себебі ол Азия мен Европа арасындағы маршрутты ашып, кемелер қатынай алады. Теңіз портының тереңдігі 20 метрді құрайды. Бұл жерде 32 кеме тоқтайтын жағалау бар. Оның ұзындығы 12 шақырым. Анакле порты Грузияның экономикалық дамуы үшін маңызды болып табылады. Ол елдің географиялық орналасуын дұрыстап пайдалануға және логистикалық орталыққа айналдыруға көп көмектеседі. Жоба авторлары порт жұмыс жасаған алғашқы 10 жылда Грузияның қазынасына 500 миллион доллардан миллиардқа дейінгі қаражат түспекші деп есептеп қойыпты. Ал ширек ғасыр өткен тұста, яғни жоба толыққанды аяқталған кезде, елдің экономикасына 60 миллиард доллардай табыс түспекші. Портты жекеменшік инвесторлар салып жатыр. Алайда араға жарты ғасыр салынғаннан кейін ол мемлекеттің меншігіне айналады. Анаклеға алғашқы кемелер 2020 жылы орнамақ. Екі метрлі қолтырауымен өмір сүру кей адамдардың ең қорқынышты түсі секілді. Алайда француздық Филипп Жиенің екі көршісі бар. Олардың есімі Али мен Катор. Олардың үйлерінен бөлек Луар өзенінің жағалауларында көптеген қолтырауындар өмір сүріп жатыр. Олардың саны 400-ді құрап отыр. Олардың қатарында өте ұлысы да болады. Мәселен, жылан мен өрмекшілер бар. Жие оларды 10 жылдан бері жинап келеді. Мен оларға деген адамның қарым қатынасы әділетсіз дегенді айтамын. Себебі біздер оларды түсінбейміз, біздер оларды жек көреміз, оларды сұмдық деп ойлаймыз. Жиенің балалық шағы Африкада өткен. Ер жеткен соң ол аң аулаумен айналысқан. Алайда оның жан дүниесі ол табиғат сақшысы болғаннан кейін өзгеріп сала берген. Ол қолтырауындарды тері өндіретін фермерлерден қорғап қалған. Қалған жануарлардан иелері бас тартыпты. Жануарларды үйде бағу оңай шаруа емес. Көптеген жыландарға жарық үнемі керек болады. Айына тек қана жарық үшін 2000 еуродай қаражат төлеу керек. Филипптің үйінде 20 шақты ерікті жұмыс жасайды. Олар жылына бірнеше рет Францияның түпкір-түпкірінде орналасқан сауда ойын-сауық орталықта арнайы бағдарламаларды қояды. Балаларымыз біздің қателіктерімізді қайталамас екен деп тілеймін. Біздер табиғатпен үндесе өмір сүруіміз керек. Жиеннің сөзінше оның көршілері жануарларға қарсы емес екен. Кейіпкеріміздің көршілері оның кафесіне жиі келіп тұрады екен.